Сары жилетті кей болған бұл адамдар қандай ауырай болса да күн сайын екібастыз көшелерінің шығып өздерінің жұмыстарын адал атқарады. Екібастыз коммунсервис кәсіпорнында 200-ден аса адам еңбек ететін болса, оның 80-і нәзік жандылар. Сол 80 қыз-келіншектің 30-ы көше жолдарын, аула ішілік аумақтарды қоқыстан тазалаумен айналысады. Второй год уже. Екінші жыл жұмыс деп жүрмін. Кәдімгі жұмыс. Адам кез келген нәрсеге көндігіп алады ғой. Осы жұмыс өзімді тартып тұрады. Мерекемен құттықтаймын. Барлық адамдар шамалары келгенше бізге көмектескісі келеді. Сол үшін рахмет айтамын. Әйел адамдардың барлықтарын сегіз жұмыспен құттықтаймын. Барлықтарын зор денсаулық тілеймін. Осы қаланың тазалығы. Тазылап осылай жұмыс істеп жүрік. Кәсіпорын басшылығы халықаралық әйелдер күніне деп ұжымдағы әйелдер қауымын құттықтап, ақшалай сыйлықақы мен гүл шоқтарын сыйға тартуда. Анжела Новикова сонымен бірге грамотаға ие болды. Грамота. Еще букетик цветов. Поздравляю. Спасибо за вас труд. За подарок. Я поздравляю всех. Барлық әйелдер қауымын 8-ші наурыз әйелдер күнімен құттықтаймын. Сонымен бірге Екібастұз коммунсервис кәсіпорнындағы қызметкер әйелдерді де құттықтаймын. Ең бастысы денсаулық тілеймін. Кезекті бригадада 4 адам болса, соның үшеуі әйелдер. Оларға да құттықтаулар айтылып, сыйлықтар таратылды. Тұрсын Григорьевқызы 10 жыл көше тазалығында жұмыс істеуде. 8 мартқа әйелдерге неттен праздниктармен құттықтаймын, дендері сау болсын, ауырмасын. Я хотела поздравить всех женщин с 8 мен қыз-келіншектерді мерекелерімен құттықтаймын. Бақыт, мықты денсаулық тілеймін. Аспанымыз ашық болсын. Әйелдерге бар жақсылық тілеймін. Осы күні бұл кәсіпорындағы әрбір қыз-келіншекке осындай сый құрмет көрсетілді. Поздравляю с этим. Халықаралық әйелдер күнімен әріптестерімді Екібастұз қаласының әйелдерін құттықтаймын. Бақыт, денсаулық, жақсылық тілеймін.